Ойлар бойы яңғыр яумы ауыл хужалғы оңышы қорқыныш астында. Құрылықтан республиканың ойыруша күн-як күн-шығыш районлары интеге. Культураларыны сақлап қалып болырман. Эфирда тояны нұқта стапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов. Исәнімсіз. Қайлы кеш, мұхтарам қынақлар. Қағыданы барығызда білен. Қоршы келсегіз қызылға басасыз, келешсегіз яшілге, хам оқ нейтралитет белгісі. Жына дәлігі мәселе ауыл хужалығы үшін актуал болып қала, хам табиғаттен біздің барыбір енді оңышының көп үлеші тұра деп әйтерге боладыр. Елдос әфенді, мен шыннан да қазір ситуация нинди, қойсы районнар зиян көре, хам әлігі мәселені қотлауы деп әйтіп бола ма? Сиратта өзіншелікті ел, мына ел енді біргене елді бір-бірсен ашап келмей, әрі елінің өзіне көре шындай өзіншеліклері бола. Биылда мына күзден алып қарасақ, күзден ұзған елінде бізден бірне қадар қауфлерек болғаны, дым болмайшы, қышқы шырдағы язғы біздің әйбәт келді, яз күні дымларыны топлап, яз әйбәт күні башланып кеткен көпік болды. Ләкен мені май айындағы істелер біздің өсімшілік тұрмағына шақтығына зиян кетірді. Мені енді мен бір-екі цифрға білінген әйтіп кетесім келе, біздің бар 5 әм 10 градустан артығырақ эффектлі температуралар деген шынды түшінші, мені біздің май айында 10 градустан артық болған температура башқа көп елдіктерге қарағанда 2,5 мәртебе артығырақ болды. Шондай ауыр өсімдіктерінің формулаша тұрған сұрында шондай құрылыққа душар болды. Хәм мына бүгін басуларда біздің қызмет кеткенге қарағанда оңар жауап берілік түгіл. Қойсы районлар бүгін ойрыша құрқыныш астында? Біздің мына әйбәт жақтан айтып кетсек, біз республика бойынша мына білесің бе, айтып болмай мына кешегі күнде де бит Қозанда локал яңғырлар. Қозанның ортасында су басты, қойда тұрып екінші үлешінде тузан шыға. Республикада шулай, мына біздің енді республика бойынша 26 біздің метеопост бар. Мына олар бойынша қарағанда ең әйбәт яңғырлар яуды біздің Алексеевский, Чистай һәм Шүпірәлі районнарында. Ең ауыр сондай қатлауларақ ситуация деп әйтегенде ол біздің күн-як, күн-шығыш районларда. Хәм тіп ауырлық бұл шырақта енді ауыл хужалығы қызметшілеріне түшәдір. Марс әфенді, нендерек ішілер башқарасыз бүгін? Жынанда бұл ситуация бетінде біздің, мәселен, кенеттенгіне туған мәселе түгіл, 10-шы елда да болды ол, аңа қадар да болған, хәм маңа көпмедір дәрежеде әзір болыра керектір, нендерек ішілер башқарыла, хәм жынанда қиынлығы нәрсе де мұның? Ең бірінші дүния көлем тәжірибеге бірінші сөз айтып қағылышлы мәселеге бірінші сөз айтып қалып кетесі келе. Әгер біз қарасақ Европелерінде біздің 25%-тан алып 40%-ка қадар жерлер суғарулы. Әйінді Қытай, Англия кебек иллерде алар 50-ден алып 80-ге қадар, һәм қайсы бір Турция кебек жерлерде анардан да көбірек. Біздің республикада соңғы елларда мақсатшан программалар ғамәлге ашығылып келді. 10-шы елдан соң ол мәселеге иқтибар тағында артқан еді. Хәмәне 10-шы елдан алып бүгінгінге қадар 30 мін гектар суғарылу жерлер мәне шул мақсатшан программалар негізінде түзікләндірілді. Күп мі бұ, әз мі? Бұ әлбәтті, әгер әлекі уақыт бөлін шағыштырғанда, совет заманы бөлін шағыштырғанда, ол уақытта біздің 169-170 мін гектар болса, бүгін 30-35 мін гектар суғарыл жерлері біз бар. Ләкін башқа регионар бөлін шағыштырғанда бұл цифры әз деп әйтмәс едім, чүнкі 10 ел ішінде 30 мін гектарыны түзікләндіру ол зұр іш. Біздің республиканың зұр байлығы хәм хазинәсі деп әйтір едім, сулықларының көп болуы, ол буаларының көп болуы, хәм зұр кішкене елғаларының көп болуы. Шушы елғаларының су байлықларының көп болуы бізге көпіндір дәрежеде құтқарырға ярдәм етеді. Ярдәм ете әлбәтті, хәм суғарылы жерлерін тағында арттырға мүмкіндік береді. Біздің үстіндегі үзіліз, мәнерседе, біз мәне 10-шы елда бетінде Россия бойынша бәрәңгізілеген түбек. Мене ол елдан соң біздің бүгінгі сүкінде бүтін Берен һәм Яшілше майданлары бүтін үсі суғарыла. Мене ниндеген әйел болса да, есен болсақ, біздің енді башқа түбәклерге шығып Берен кезілеу, яки Яшілше үзілеу құрқынышы ек мұнсы бір. Екіншіне біздің бит ойырым районларда, ойырым құжалықларда мол саны көп. Мене оларда екінші үші біздің суғарыла тұрған жерінен үші көп елдің озып культураларын еге тұрған жерлерді. Шоң өкірі мене ол біздің қотлаулы мене екі мәселені қалейтерге мүмкіндік бері мене бұл біздің мелиорация программасы. Камил әфенді, нендер фикір білен келішмей көбек? Келішіп бітмейм, не үшін дегенде, біз әзірек күні тарихқа да көз салық жамағат. Бұйыл 100 жылға бір тап құршыл қадар аномал қызу хауа тұра. Бұл әмнан сұң 21-ші ел, ұзған ғасырының 21-ші елінде бірнеше ел рәттен келген
құрылық неқадар кішінің ғұмырын алып кетті. Мен андай қорқыныш хәл деп айтасым келме республикада, әмі мүмкін болғанның қожалықлар барысында ішіләді деп дейтіп болмай бүгінгі күнді. Біз суғару системасы ішіләп келі, әмі ләкін әлі біз әлік болған қадар көлемді бей керағы әлі ішілесі де ішілесі. Башқа мәселелерді де. Құрылық ол ғымымен әзірлік тәләбейті, әзірлік әзетерлік төгіл. Технологияларыны қолланған қожалықлар бүгінде әймі тамырдан тұқландыру, әм яфрақтан тұқландыру, карбамид білен тұқландыру, гектарына 15 килограмм карбамид кірткен қожалықлар, мүмкіндігі болған қожалықлар. Алар бүгін әзімі көп мұтынышлықта. Әмі ләкен құрылық енді оңышының көп көлеміне соқты. Орны-орны білен қожалықларда шондық орыннар ашырай, қызғанышқа қаршы инвесторлар ғана төгіл, міне башқа айрым қожалықларда, аннан соң крестьян фермер қожалықларында да ашлама білен қиындықлар келіп шыға тұра. Қайбір әуілері аның тіге кеметкенде сифатсыз ашлама қолланып та міне шонды оңайсыз қалге қала. Бұл бек қатлаулы ел, әмі ләкен ол біз тарихтан біз барысында тіге кеметкенде есепке алмадық. Әйе, мұға мен қоса әзірленерге керектір бары бір. Табиғатыны олдан фораза болмайдыр бетінде, әйе. Дұрыс айтасыз, бүгінгі сәкінде, әгер біз, мұна ойрым қожалықлар тұрында сөз болды, республика бойынша мұнан 10 айлық, 10 айлдан соң, өзі біздің технологияны өзгерте башламаған болсақ, дым сақлау технологиясын, бұ әйлендірмесі сұққалау, агроном адиаласы болдыру, минерал ашламаларына кертіу, мұна бұ әйбірлер болмаса, біздің бүгінгі сәкінде ситуация көпке нашарырақ болады. Мұна айтып кетілді, бітәлі біз дүшен бүкінгіне Оқсобай жерлегінде өзінің қожалықларының жетекшілерін жейіп, инвесторларын жейіп, мұна көп кішінің қолы түшті. Мұна бітті кенде қазір енді оңыш болмайды, бүгін рекорд оңыш тұрында сөз алып бара керек түгіл. Бүгін болған оңышының потенциалын сақлау тұрында. Әм технологияларды біз бітәлі біз, 21-ші ғасырды біз, Рүстем әфенді, мұна шынна да мұнда қазір яңа технологияларын қолану бар бір 10-15 жылық болған хәл білен шағыштыры болмайдыр бетінде. Нашылы құрылық мәселесінде, нешектір олға кету, анда түрлі вариантларын қолану, нендер альтернатив шаралар қолану мүмкін мі бүгін? Мүмкін, мен Илдус әфенді білен толысынша келішем. Әгер де 2010-шы елда біз көп мүдір сабақ алмаған болсақ, бүгінгісі күні бек ауыр халге тұры келген болыр. Шол сабақларыны біз қолланып, қазір суғару системалары көбейіп кетті. Қазір өсімдіклеріні біз тәқдим етеміз, яфрақтан тұқландыру бойынша, ол яңадан яңа препаратлары да шығып тұра. Анан шолайық біздің институт құрылық шартларына төзе алатырған сұртлар үстінде үшілі, шынки қарбір технологияның негізі сұрт болып тұра. Туфрақ ішкерту мәселесінде ең бірінші иқтибарыны берелер қар уақытта да дымны сақлау, дымны көбірек жию мәселелері бойынша. Дымны сақлауда технологиялар елден ел өзгеріп тұралар. Туфрақ үстінде салам сақлау бойынша шол дамны парға шудан сақлап қолатырған шара боларақ қолланыла. Міне бүгінгі күнде қожалықлар өзлерінің оңышларын сақлап қалыр үшін көбірек қолланырға тырышалар. Яфрақ аша тұқландыру шараларын хәм башқа фәнни яқтан негізді. Комплекслер әуіште керек тұрмында. Көмер әфенді, сізді қызылға босқансыз мұнда келішмейсіздер. Хәм шәқси, мәселен, құжалықларда нәрсе ішілерге, хәм аларға да нендер ердем бұламы, мұна бұл үшіроқта нендейдер бары бір шығуыларыңыз дейлер ме? Мұнда сөйлеген сөзлер білен нетерге бұла, согласиться нетерге бұла, но біз давай ғызалы Ильдар Рязановның стихотворениесін вспомнить дейік. Табиғатта нашар күндер болмайды деп. Табиғат, табиғат. Біз табиғат білен қол-қолға тынышып, ішерге тиешіміз. Шынара көрі использовиттерге минеральный удобрение, листовой подкормкада, бітінісін. Но алға қарасақ бүгінгі күнде. Кім гарантия бере, 2022 жылда шынды кен болмас деп. 24-ші елден енді кен болыр. Біз гіл табиғаттан нетебіз өтінде ұражайын алабыз. Нәрсе әшілерге бұл үшірақта? Нәрсеге әзір болырға? Нәрсеге әзірге болырға?
Бүгін үк керек технологияларына мен әйттерге әзір болырға. Неге сұң біз бәрәңгіні, екінші продукцияларына әйтек бәрәңгі. Біздің ол енді традиционный екінші аш деген сөз. Неге сұң біз Египеттен қаман бәрәңгін алабыз? Неге біз Грециядан алабыз яшілшені? Шуна көрі... Мұнсы ойрым мәселедір, мұна әлі тұқталырбыз рекламу аки кеншіміз тұқталырбыз, но бүгінгі кінді технологияларына менять етерек керек. Если біз менять етебіз екен, и жерге закладывать етебіз шынды технологияларына, су тұту вақытты, снегі задержания нелерін ясарға, біз өтті снегі задержанияларына ұныттық совсем. Шуна көрі, вот бұл кіндігіне біз Алексеевск районда болдық, Гумеров Ильшатта. Жерлерін көрадық нешек. 91-ші елден берілі, ол жерден саламын алғаны юқ. Әуіл нәрсе жерде салам болғаш влагыны задержар ете ме? Ете. Кышын кыш бойы, ясы снегі задержание. Мұна е, мұнсын әйттілер енді. Лекен Әлгізер әфенді, иқтисады яқтан шулық ошламалар күрті болсын мұл, мұна бұ барлық үшлеріні еса, ұл қимет кешекмей мекен сұн, яңа, мәселен, шулық технологияларын құллану, хәм бұ үшіроқта, керісінше, енді кірімге қорағында шығымнар ортып кетмес мә? Бұшақта әлбәтті енді ауыл құжалы жетіштіршілер бет енді ол технологияны өзілерінің финанс мүмкіншіліклерінің шығып кіртелер практикады бетек әйбет. Мәне 5 жыл ішіндегін алып қарасақ, бір түрлілерінің өз қиметі 2015-ші елда болған яқынша 620-650 сом жетіштіру, бір шетінерінің жетіштіру бейес әйбет. Бүгінгісі күнде ұзған 2020-ші елда ол 820 сомға ұрташар республика бойынша яқынлашқан. Шоңа көре бұл шырақта әлбәтті енді бір қарағанда әгерді ашылық әз болса, аның бейесі өсіп кейте, ол қолданушыларға файдалы түгіл, жетіштірушілерге қойуақты бәлкі файдалыдыр, әйбет табыш алалар. Сұңынан келгенше, ең ақырғы біз қолданушылар бетін, шол мәк продуктларын бізге аның бейесі өсіуден файда йоқ. Шоңа көре, қәрі бір агротехник шараны, әгерді ол иқтисад яғынан қарағанда отышы болмаса, табышы болмаса, бірне де товар жетіштіруші деген қолданмайша. Әмі табиғат, олға таба бізге нәрселер әзірілей, бұл хақта рекламынан соң. Татарстан Яңғасыр телеканалында Таяны Нұқтасы тапшыру ауыл құжалығы темысы бойынша, соңғы құрылық бойынша фикір алшабыз. Илюс әфенді, шына да әлі хаваттыр үшін үйреніп тұралардыр. Міне мұнда бұл үшірақта алға таба яңғырлар болса, нешек бұлақ, әм әлі құрылық дәуам итсе, нендерек одымлар қоланыра тұру келешек? Сұрауға ұжағы біргенше мен Камияр әфендінің әйткеніне бірне қадар коментария беріп етесім келі. Мені әйтілді бі технологияны өзгертірі әкеректі. Пішіндан да технология әлекке біздің 70-ші елғы технологиялар бармай. Мені біздің 10-ші елғы құрылықтан соң республики ойынша әзірленген система земледелі, үшімшілік тормағының системасы деген шондай біздің үш шондай китабы біз. Фәнни шымекарлар білән шығарылған китабы біз бар. Онда ненде құжалық интенсив ел білән шылеме, экстенсив білән шылеме, оңыр бүтін елді онда көрсетілген. Ол технология бен шылеген құжалық бар, бүгін яқшырақ қалды. Мұна мұнсы бір, екенші яқтан қорағанда мұна дым сақлау технологиясы деп әттік, біз әйтәбіз сорт бойынша. Бүгін күскінде қойландыр Европадан көрген сорт артынан қорға керекті көр. Біздің өзіміздің зоналарда шыққан сортларына қолдану бір. Екеншісі біз қайыр арентеріне олдық дым соқлайтырған комплекстар білен яғызға қырышы уақытында, мен әмін агроном факультеттен 80-ші елді бітірген студент. Ол уақытта бізге 2-шәр мәртәбе культия алса, шәшкенші 4-5 мәртәбе басуға кіріп шығуы. Қайыр біз айтауыз комплекс білен 5 операцияны бірге шейтірген комплекстар дымны соқлайбыз. Енді минералы шыламалар бойынша айтық беттік, ошатмышы ғана болмай бейді. Тиін тықмышы сумалы болмай. Жоңа көрі мәне бұл мәселеде технологиялар, құжалықларға ол юнәліш бара. Олға таба оттұрышсыз үшілеу үшін, мәне шушы әйткен әйбірлерінің бірлі үшін өтесек, біздің қәл яқшарақ болашақ. Мәне өсімлікіні яфрақтан тұқландыру бойынша. Шыннан да ол бүтін технологияның башқа неметлерін олып отып, оның ғана үшіліп ұңғыш ясап болмай. Бұл керек уақытта, мәне бүгін біз олып баратырған саясат, өсімлікіні мәне шушы ауыр уақытында оның потенциалын сақлап қалды. Мәне бейді, өзіміз де ауырта башласақ, бізіне бойынды өле деп тошласаң, кіші ношарланы. Өсімлік те шолай. Оңар керекті мәддесін беріп, оны сақлап, даруларын берсең, ол сақланып қалды. Мәне бейді, әлі бүгін ғана да, мәне шөпірәлі жерлігінде яңғыр яуы бүгін, орша яқларында яуып кетті, локал яңғырлар бар. Бізде яңғырлардан да күтеміз. Әй, қазір сұң болды енді деп айтмас үшін, Камиль әфен, нәрсе ішлерге керек сұң? Мені нәрсе ішлерге деген сұрау
барлық түр технологияны хұжалық қолланған ұшырақта да, әйтек, бүтін технологияны қолланып, тиешілі ашламаны кіртіп үшілегенде де, Құдай тарафыннан яңғыр вақытында берілмесе, һәм жилде вақытында есмесе, ол күтілген ұңыш болмаяшақ. Шуңа көрі, әр хұжалық ойларға тиеш, келешекте нәрсешлерге. Шығымнар артатыра, кірім кеме, бұл ұшырақта, әлік-әліктен пайдаланылған, һәм шетелде бек актив қолланылатырған агроиммуниет деген біздің мүмкіндік бар. Қызғанышқа қаршы, хаманда бір сөз агроиммуниет өзгерешек дейлер, анда түрлі нелер де бар, яңалықлар да бар, әмі ләкен агроиммуниет бүгін тігі егіншінің арқадашы бола алмай. Хаманда әлі бұл мәселе қатлаулана бағына бара. Бүгін иммуниетләштірілген жерлер көп мі біздің? Шыннан да ауыр бар. Біздің бір шұрбылды, біздің 13-ші елі қадар бір закон ішіледі. Ол уақытта біздің иммуниетләштіру 42%-қа мініп жеткен. Ләкін ол уақытта закон, нешектер, нашар закон деп айттік менде ол. Ондан ендер схемалар білен көп кінәк шілерге, шілер даштылар, ұғалау, ненде болайын деп ол? Жинәетшілер даштылар, ендер схемалар білен шіленге. Мені қар, яңа закон ішілер. Шыннан да хұжалықлар бір тапқыр шанышны юғалтқыш, яңадан хұжалықларын кіртірге орыра. Мені бұйылғы ел бойынша, біздің фаразлаулар бойынша, біздің 10% тересі майдан иммунитеттерешек, ол файдалы да, мені біздің 50%-ын қужалы құзетілі, 50% бюджеттан. Кішкіне ішмекерлерге, кішкіне малай формы хазайсының, кішкіне құжалықларға. Оларға әлі біз бюджеттан яңадан, яңадан үстеп біребіз, құжалыққа 100 сум тересі ген қола мені бұй бір. Жетерлік бұл камера фәнді, әйе, сұйғалы камера фәнді. Йоқ, жетерлік түгел, екінші елдерді әйтек поддержка дейбіз енді. Поддержка екінші елде 360 доллар. Бұл ұрташақ. Әбізде 30 доллар бір гектарға. Шына көрі нешіксіз ұйлысыз. 10 мәртеп әзірек. Әбіз конкуренция дейбізде. Әйтәбіз біздің еген или урожайныз артырға тиеш дейбіз. Болмай талай. Болмай. Шына көрі нешік мұнда әйтек қайсылаған әфенділер білен соглашат сіздерге. Если біз әзірек вкладывать етеміз екен, әзірек урожай аламыз. Анысы дұрыс мә? Йоқ, иммуниетләштіру де бітәлі, ұлтық мұдыр дәрежеде. Бұл финанс қабары тұташы. Анасын хақ турында давай біз сілеп аламыз әзір. Если біз неге қырға салмайбыз екен, то екінші елден біз сатып аламыз ол продукцияны. Сіз ойлап қарайыз, 76 сум бірәңгінің килограммы еді. Көшен ол бізді 76 сум бірәңгінің килограммы. Қамында барысында алай ішлепте болмайдыр енді. Мәселен, шулық Марсафен суғаруыны да, біздің көп мүмейданлар башқарыла бұл суғару үші. Қам көп мүмейданға әлі башқары бұламыда барысында алып болмайдыр бетін еған құлашылап. Асызықла бәйтесі келе, біздің республикада аналығы болмаған мақсатшан программалар торында әйте башлаған едім. Бүгінгісі кінде құжалықлар үзлерінің мелиорацияға кірткен чығымларының 70%-ынан артық үзлерінің чығымларын компенсация аларға мүмкінлігі бар, кері қайтарыға. Хәм шынардан файдаланып, бұлтырғына да 6000 гектардан артық суғарылы жерлер түзікләндірілді, хәм яңадан сафқа басты. Мұнда тамчылап себу, кішкенегіне 1-2-10 гектарлы тамчылап себу ұшасықлары да болды. Бұл мәселе күнде аның актуалығы арта бара, хұжалықлар бұнарға ихтибарына юнәлте баралар, хәм форсаттан пайдаланып әйтесі келе, біздің республикада мәне мелиорат системасы бүгінгі сікінде сақланып қалды, аны өз вақытында Ментемир Шарипов Шаймиев вақытында бік күшті ішілі баштаған еді. Әнвар Махмутович Залақ вақытында сақланып қалды. Башқа регионларда мұнды система юк. Біздің әр бір районда дейерлік өзі біздің бүлікшәріміз бар. Қадырларымыз бар. Тиешілі дәрежеде проектлар жасап, тиешілі дәрежеде сыйфатлы тіріп қазір именно заман тәләпләрін тұрған мелиорат системаларын біздің бұлдыраға мүмкінлігі біз бар. Хәм шушы чығымларының 70%-ын керек қайтарып, құжалықлар мәне шушы аномаль күннің мәне табиғатке білуін күпке кеметірге мүмкінлігі бар. Кеметірге мүмкін. Лекен, мұнда мәне дұрыс екер яңырады, келесі елда да болырға мүмкін, олға табады деп. Рустам әфенді, мәне нәрсеге шулай оқ бізге сұрау туа бетінде әзір болырға деп. Әгерде ол елден ел қобатлана екен, шулық мәселе біз енді ел сайын хаман шулық бірік мәселені көтерірге мәжбүр болашақпыз мұхам. Нендерек юллар әзірге бола? Мұнда шулық табиғаттан тұш мәселен техникаға бейлеп мұны, нендедір кадрларға бейлеп, нендер яңа технологияларға мұны,
нәрсәге нигізләне башқарыларға тиеш іш? Әлі шылу қаман финансылауға барып тұташамы бұ? Біздің ең бірінші негіз боларақ, өсімшілік тармағының ол системаға салу. Мәселен, ел сайын мұндай шартларда ешемес үшін, ішлемес үшін, бізге бәлкі көбірек адаптив ландшафт система білен ішлерге керектір өсімшілік тармағында. Қарбір басу, қарбір жер ол өзіншеліклі. Ұшыл өзіншеліклеріні максимал рәуіште біз құллана, аларыны максимал рәуіште үйреніп, шыларыны құллана алабыз екен. Біз ел сайын яңғыр шының қадар яуыр мекен, мұның қадар яуыр мекен деп, бәлкі кетіп те тұрмаған болыр едік. Бар бізнің көпмедір склон деп әйтебіз енді шынды жерлер бәр. Ол жерлерде көбірек бізге дым сақлау торында ең бірінші ширатта ойларға керек. Ол жер ішкерту, ол шында оқ саламны сақлап қалдыру. Шолай оқ жер ішкеркенде де бейт. Бір үк уақытта аны дым ағып, су ағып түшмейтірған етіріп есарға бола. Ирозияға қарсы. Яс күнні ойлап қарағыз, біздің көпме су қырлардан елғаларға, күллерге ағып түші. Шыл суны, әгер де біз туфрақта сақлап қола атырған итіріп үшлесек, біздің туфрақтағы запаслар артып көбірек болыр еді. Хәм шыл топлаған дымны өсімдіклер көбірек... Демек өзіншеліклер көп әлі мұнда, аларының барысында иқтибар тірек керектір. Қазір Елгезер әфенді сөз берек әлі, мұна юғалтулар бұйыл нешек зұр болыр мекен? Біз енді республик көлемінде сөйлейбіз, Елгез әфенді сізді әйтірсіз аннары, мұна бұйыл нәрсеге үмітленірге форазларға бұла деп. Шынанда, мұна бұл құрылық, әгер де енді дәуам етті екен, әм юғалт нәрселерге үмітленірге мұна мұнда зұр ұңыш, әлбәтті рекордлы ұңышқа енді бары болмайшақ. Әмін шулайда өзіміздің республика жетерлік, мәселен планы тұтырылық мүмкіндіктер көп ме? Әлбәтті енді бұл шырақта мен ойлым біздің бетінде технологик дисциплин деп айтабыз, әбе технологик шараларына уақытында тұрмышқа ашырып, шынды технологиялар білен жер ішкертушілер, хам бір түк жетіршушілер біздің республикада Аллах шықты бәтері көп көпшілікні тәшкіл етелер. Шыңа көрі бұ бір білгі бір дайымелік, стабиллік бері. Но шул уақыттан мына агро именетләштіру бірләшмесі білгішілері фаразы бойынша 2021 жылға көп күні үлкелерде айрушы қара туфрақлы үлкелер, Воронеж, Тамбов, Курск қан башқа үлкелерде дымлылық көлемі 20-30%-қа кемірек болған 10 еліқ нормадан шағыштырғанда. Бұл шырақта әйтірек керек, мені ұзғаны ел құрлық болды бейтелі, шыл оңайдан мені Ставрополде, Кубань үлкесінде көп күні шешілікләрін яғынан шештілер, шекар шегіндір оңмады, оңғышы түбен болды. Бұл нәрсе кетерді? Бұл кетерді шекар шегіндірінен шекарділер тұрған шекарға, шекар құмына бейінің үсуіне. Мені шымды көрінішлер болмасын үшін әлбәтті енді кімдер болдыра ала өзілерінің шешіліклерін иметләштіре тиешілер, шынки ұзған елғына Кубань үлкесіне, мені шыл Ставрополь үлкесіне иметләштіру негізінде түләулер 1,2 миллиард сумнан артып кеткен. Бұл белгілі бір көлемде товар жетештірушілерге өзілерінің табышларын юғалтмасқа, яки тұтылған шығымдарын кері қайтарға ердәм етешек. Ойлайым, біздің республикада, Россияда ұзған ел алынды 133 миллион тон тарихта көрілмегенше оңыш. Бұл оңышының запасы бар, хәм бізде андай... Ол ердәм етерге тиештір. Нәтиже ясап әйтсек, Елдос әфенді, мына құрылықтан... Нәтиже ясағанша, Кәмер әфендінің фикірін қуатлап, шыннан да бүгін бәрәңгінің біздің кебетлерді 76 сум болу әйбет-әйбір түгіл. Лекен екенші яқтан қарағанда, мені әйттік біз, республике бойынша 4000 гектар біздің бәрәңгі жері бар. Біз гектардан 300 центнер бәрәңгі алырға үйрендік, технология қарабыз спец қожалықларда өткеребіз. Біз ең ношар келген 10-шы елді да республике әкірттік 25 мүн тонны бәрәңгі. Әгер біздің 4000 гектардан 30 алсақ, 120 мүн гектар бәрәңгі болмағанын ақтан түгіл. Сәуде, міне, жетіштіруші білен, сәуде, енді кештесіне барып жеткенше, міне, бұл орада бәйе орта. Түп сөбеп шында. Біздің бет икмәкнің де бәйелері. Біз сота тұрған икмәкнің бәйесі қиватты өгіл. Жетіштіруші өмін көз алдына кетмейді. Демек, кешік күне болмасын, жақшылық қам өтләне. Біз қам бары бір ауыл құжалығының ұңышы көбі шырақтап табиғатке бәйлі, яңғырлар яуып, біздің ұңышқа зұр зиян келмесіне деген тілекте сау болашабыз. Есенлікте көрішірге ясын.